ең дәмді және тез әзірленетін қимақ жасап үйретемін. Екі жұмыртқаға дәміне қарай қант, тұз, сода, күнбағыс майы, қайнаған су, сүт қосамыз. Бәрін араластырып, соңында ұн саламыз. Кесектер болмас үшін бәрін дұрыстап араластырыңыздар. Құймақ үшін арналған арнайы табаны қыздырыңыздар. Екі жағынан орташа оттан сәл көп отта қуырыңыз. Ең тез әрі дәмді әзірленетін құймақ дайын. Джем немесе қаймақ жағып жеуге кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын. Егер сізге бейне ұнаған болса, тіркеліп лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Аяғына дейін көргендеріңіз үшін үлкен рахмет.